Төлеужан Исмаилов 1932 жылы Шығыс Қазақстан облысының Абырал ауданындағы Қайнар ауылында дүниеге келген. Қазақ поэзиясының көрнекті өкілдерінің бірі, арқалы ақын, сатирик, журналист, дарынды аудармашы. Төлеужан Исмаиловтың әкесі Мұхамеджан колхоз басшысы бола жүріп, 1942 жылы әскерге алынып, майданнан оралған жоқ. Қаршадайынан жетім қалған Төлеужан Шоң деген жерде бастауыш сыныпты бітіріп, кейін Қайнар орта мектебінде оқыды. Төлеужанға ақындық нағашы жұртынан дарыды. Анасы да домбырашы, әнші болған. Арғы тегі атақты жыршы Жанақтан бастау алатын Төлеужан орта мектепті 15 жасында аяқтаған. Ол кісі туралы мысалы шындықта көп айтылады. Төлеужан Исмаилов туралы, Төлеужан Исмаилов туралы аңызда көп айтылады. Ақордадан, Алматыдан Аққораға қайтып келуінің өзінде мысалы жыр қып айтатын өзінің қаламдас достары, артынан ерген інілерінің өзі осы бір дүниенің өзін жыр қып айтады. Енді былай қарасаңыз, 15 жасында кәдімгі университет табалдырығын аттау, 19 жасында соны үздік бітіру. Сол кезеңдерде 50-ші жылдарда бізде кәдімгідей қазақ әдебиетінің бір алтын дәуірі 60-шы жылдардың өзінде ол кісі мысалы шын мәнінде сол ортамен біте қайнасып өсті. Жазушы баспасында редакторлық қызмет атқару дегеннің өзі бұл былайша айтқанда жаңағы шығармашылық адамына тиімді деп айтқанмен де ол күніне қаншама кітап оқиды. Күніне ол мысалы өзінің алдына келген әріптес қаламгер деп айтайық, танитын қаламгер дейік, танымайтын қаламгер, беймәлім қаламгерлердің қаншамасының мысалы шығармасын үстінен қарайды, көркемдеуші редактор ретінде, көркемдік жетекші ретінде, көркемдік редактор ретінде де оның үстінде істейтін қаншама шаруалар. Сонда біз Төлеужан Исмаиловтың жалпы қазақ әдебиетіне сіңірген еңбегінің елеулі екенін білеміз. Ал оны айшықтап тұратын дүниесі, ерекшелеп тұратын дүниесі оның өзіне тән табиғат құбылысы деп айтуға болады. Төлеужан Исмаилов Қазмудың журналистика бөлімінде оқыды. Оқып жүрген кездерінде тұңғыш өлеңдері жариялана бастады. 1951 жылы университетті тәмамдаған соң жазушы баспасында редактор болып, соңынан Қазақстан жазушылар одағында кеңесші қызметін атқарды. Павлодар, Қызылжар қалаларының облыстық газеттерінде, сонымен бірге Лениншіл Жас газетінде жемісті еңбек етті. 53 жылдар мекен әйтеуір сол шамаларда шыққан біз өлеңдерін оқып жүргенде көретінбіз студент кезімізде. Әне Қойнарау өте мұқты екенін білетінбіз. Дала министр деген бір поэмасы шықты. Суретін көреміз енді дүрілдеп шыққан ақын, талант ол. Мен келгенде Лениншіл Жас мен жұмыста тұрғанда сонда жұмыс істеп жүр екен. Енді бірде келеді, бірде келмей жатпады, күліп жүреді анау. Сол кездерде анау Америка Теодор Драйзердің «Американский трагедия» деген романы болған. Соны біз Сарыағашта жүріп оқып үлгергенбіз. Сұмдық аудармашы, орысшаға сауатты. Төлеужан Исмаилов, бір күні неге келсем, редакцияға келдім, өлең алып келгем. Сол біреу отыр екен. Кішіректі, басы үлкен, қазанды, танау деген былай. Дауысы деген күжілдеген адам. Өзі кішкентай. Өзі кішкентай дауыс күж өтеді. Әй бала деді маған. Немене өлең жазасың ба деді. Өлең жазайын. Әкеш өлең деді. Басқа олардың жалшақ анау заман дел бәрі отыр анау мына жақта отырған шетте. Осында қызметке алынған ба деді. Бердім. Бастарын бүйтіп оқыды. Таңды күнінде жайлаудағы таңды күнінде не бар екен? Соған шұқшиып қайта-қайта барды. Әй шіркін ай мына жеріңде мынау жерді былай жіберсем қалай болады деді. Менікі басқа өлең болатын сонда көлеңке сырғанады менікі басқа болатын көлеңке сырғанады түн сайға түн өттірген түннің сайға түн өттірген түн сайға деген сөзді соғыс қосты сосын түн сайға түн өттірген деген болам деп кейін қарасам ана өлеңді өлең қылып тұрғансың екен түннің сайға ана ненің көлеңкені түн өттірген деген содан қойшы айтамын екеуміз дос болып қойды сөйтсе корректор екен дедім бізде корректор ғой бізде дейді бізде корректор төлеужанның таланты жөнінде белгілі қаламгер тахауи ахтанов мен көрген ақындардың ішіндегі кесек талант төлеужан исмаилов еді дейді төлеужан шығармасының кең қанат жаюына жазушы әзілхан нұршайықов қол ұшын берді
студент кезимизде да окудук, бала кезимизде да окудук, бирок осы эсеге келе акыл токтоткан кезимизде окуп жүрмүз. Койлар деген бир гана чыгармасынын өзүндө әлеуметтік тақырыпта бұл тіпті осы бір көтеріп отырған тақырыбының өзі Абай сияқты өміршің бе деп ойлайсыз да, неге десеңіз, осы қойлар деген шығармасының өзінде жаңағы жылқы мінезді халықтың бір күнде жаңағыдай торшылыққа айналып шыға келу. Кәдімгі қой көзді қазақпыз, қой сөзді қазақпыз дейді. Соның ішінде айтып отырғаны мысалы сынапта отыр, бізді бетімізді тілгілеп, ақиқатты айғайлап та айтып отыр, шымыр шындықты да айтып отыр. Бірақ бұл қойлар өлеңінің өміршеңдігі, оның ішінде әлеуметтік теңсіздік мәселесі. Сол кезеңде өзіңіз ойлаңыз, енді ол 60-шы жылдарда олай деп айту, өзіңді оққа байлау, кәдімгі өзіңе қарсы атылған оққа қарсы жүгіру де. Сол кездегі мысалы оның барлығына жүректілік керек. Оны басқалар сол нәрсені сезінбеді емес, әлеуметтік теңсіздікті ұлттың, бүкіл бір қазақ ұлтының жанысталып жатқан басқалар көрмеді емес, сезбеді емес, көрді, сезді. Бірақ оны айту, оны жеткізу Төлеужан Смайыловтың шеберлігіне тән етті. Ақынның көзінің тірісінде үш кітабы жарық көрді. Әлдекімге бір шапалақ, Есіл, Америка трагедиясы. Ақынның әдеби мұрасының бір саласы аударма. Теодор Драйзердің Америка трагедиясы романның көркем тілмен аударылуына ерекше көңіл бөлді. Көптеген орыс ақындарын қазақша шебер сөйлете білген Төлеужанның аудармашы ретіндегі құдіретін көрсететін екі үлкен еңбегі бар. Бірі Пушкиннің Батыс славян жырлары, екіншісі Лермонтовтың Мцыри поэмасы. Төлеужан Смайылов қазыналы қазақ әдебиетінің қамбасын байытқан көрнекті ақындардың бірі. Олай дейтініміз, бұл жай ғана айтылған сөзім, шын мәнінде ол кісінің өзінің тірі күнінде саналы 40 жас ғұмырында, 40 жыл өмірінде ол кісінің шүпірдей кітабы ғана қалған. Ал шындап келгенде ол кісінің сол үш қана кітапты, одан кейін тағы да басқа тірі күнінде жарық көре алмаған шығармалардың барлығын тереңіне үңіліп отырсаңыз, өзінше бөлек оқшау ойлар, соны стиль кездеседі. Әркімге бір шапалақ деген өзінің осы жыр жинағының өзінде де ол кісінің жаңағы сатирик ақын екені, тек қана ол жерде жеңіл күлкі ғана емес, шын мәнінде сарказм тілмен сойып салу, одан кейінгі жаңағы лирикалық өлеңдері, туған жерге арнаған өлең, тіпті өмірінің соңында жазған қоштасу жыры деген өлеңінің өзінде де туған жер табиғаты, соның көз тартар көрікті көрінісі, көңіл тербетер ерекше сезімге бөлейтін көріністерінің барлығы да сол өлеңдерінде, өзінің лирикалық туындыларында көптеп саналады. Одан бөлек біз мысалы жаңағы сатириктік қарым қабілетін айттық, жаңағы жеңіл күлкі емес, оның ішінде де жаңағыдай астарлы сөз, орамды ойлар кездесіп отырады. Тағы бір айтатын нәрсе аудармашылық қыры. Аудармашылық қырының өзінде де ол жай ғана аударма емес, ол біз айтып отырған, біз бүгінгі күнде 21-ші ғасырда жаңа толқын беріп отырған баға емес, біздің жаңағы мүйізі қарағайдай қаламгерлердің өзі де, Тахауи Ахтанов сынды, Тұманбай Молдағалиев сынды қаламгерлердің өзі де айтады. Мысалға сол Төлеужан Смайылов аударған Лермонтовтың Мысыри деген поэмасының өзі біздің осы қазақ әдебиетіндегі, жалпы қазақ әдебиетіндегі тәржіманың биік шыңы, шедевр деп Тұманбайдың өзі берген бағасы бар. 1984 жылы ақынның «Сырымды айтам» жинағы жарық көрді. Ол өлеңдер, сатиралар және поэмалардан тұрады. Әрине ақын тірі болса, талай-талай асыл сөздерін халқына арнар еді. Өзі аз ғана құмыр кешсе де, керемет өлеңдер жазған. Өлеңдері ұтты, лирикалық өлеңдер де болатын, сатиралық өлеңдер де болатын, жан-жақты жігіт еді. Өте талантты жігіт еді. Оның енді көптеген өлеңдері бар, аудармалары бар, тәржімалары. Мәселен, Сөгөздің өзінде ол Маяковскийді, Мицкевичті, Адам Мицкевичті. Сондай үлкен ақындарды, кәдімгі әлемдік дәрежедегі ақындардың шығармаларын қазақша тәржімалаған Ғапу Қайырбеков, мен, бәріміз, енді біз ол кезде жас ақындар едік, соны тәржімалауға қатысқанбыз. Ойбай, ана, мына газеттің қате дегенді, өтір қате дегенді бұрғы керемет түзейді.
Ana bizden en köp jurnalistler boğan kate jibereti. Ittin balalar mana bu jerge otura koyuladı go deyip. Sol gözde ona grammatikanı en mundai grammatikanı artık biletin adamdı görmek jok. Kadektir kılıp koygan go. Gazettin katesin bir de bir jerden jibermeyt. Gazetçi uyuktap jatsa gazettin ana jerinde anında kate ketti deyip kelip jürüp. Шынында Төлеужан Исмаилов тумысынан аса зерек алғыр болды. Осы ретте ақынның анасы Хадиша апамыз былай дейді. Төлеужан әкесіз өсті. Әкесі соғыстан қайтпады, бірақ баламды әкеліден артық етіп өсірдім. Төлеужан тым зерек болды. Үйімізге кәресін шақ келмейтін. Бәрін Төлеужан түнде кітап оқумен тауысатын. Онда елде Төлеужан оқымаған кітап қалған жоқ. Төлеужан жатқа білмейтін өлең болған жоқ. Мектепке басқа балалар 8 жасында барса, бұл 7-ге толар толмаста барды. Алғашында аттап оқыды. Өзге шәкірттер 1 жылда 1 класты тауысса, Төлеужан 2 класты бірден бітіріп отырды. Тек 7-ші класстан жоғары қарай ғана 1 жылдан оқыды. 14 жасында Абыралының оқуын бітіріп, Алматыға кетті. Жұрт Төлеужанның алғырлығына таң қалды. Мен тіл көз тимесе екен деп Құдайға жалбарынумен болдым. Бәле жаладан аулақ болса екен деп тіледім. Алматыдағы оқуын 19 жасында бітірді. Бітірген жылы ауылға келді. Өзімше той жасадым. Сонда жұрт 19 тұрғай 39 жасқа келген кейбір мұғалімдердің дипломы жоқ екенін айтып шуылдасты. Қайтадан Алматыға қызметке кетті. Артынан жайсыз хабар ала бастадым. Балама көз тиді-ау деп ойладым. Сын болсын, сын болса шын болсын дейді ғой. Ал ол мысалы жаңағыдай өзіне сенімді адам енді 19 жасында мектеп бітіріп отырған кәдімгідей былайша айтқан кезде енді интеллектуалдық білім жағынан да бір гениальный поэт қой енді сондай адам енді өтірік айту мүмкін емес та шындықты кімдер айтады ішінде өтірік жоқ адамдар айтады ғой сол сияқты ол жаңағы сыншылық деген біреудің баспасөз бетіне немесе кітап болып шыққан өлеңін алып ой мынау онша емес екен мынау былай екен мынау солай екен деп жай ғана ауызекі тілмен айтпайды онда шын мәнінде оның қателігі қайсысы ондағы жаңағы логикалық қателік қайсысы буыннан кетіп тұрған қателік ырғақтан кетіп тұрған қателік соның барлығын талдайтындай оның сол Төлеужан Исмаиловтың өзіне тән өресі биік болғанда сол арқылы да бұл шеттетілді ал енді иә ол кәдімгі осы Семей жаңағы Абырал ауданы қайнар ол одан ары қарай жаңағы Аққора елді мекенінен жаңағыдай Алматыға қарай аттанған кезде ол жай ғана бозбала жігіт ал келген кезде 19 жасында сол үлкен ұлттық университетті бітіріп келген адам мысалы сол бітіріп келген бозбаланың өзіне үлкен адамдар таңғалды сол ауылдастарының өзі жерлестерінің өзі таңғалған неге 19 жастағы баланың қолына университет дипломын алғаннан бұрын 39 жасқа дейінгі адамдар сол кезде дипломсыз жүрген екен де кәдімгідей мектеп мұғалімі деген бір жапырақ қағаз алмай ал ол соны 20 жыл алға кетіп 19 жасында мойындатып тұрған көрдіңіз ба қаламгер Бекен Жамақаев Әсет Бейсеуов секілді көрнекті сазгерлермен де етене араласты. Әсіресе оның досы Есфайып болды. Есфайыппен жақсы тұрды, Есфайыппен тіпті әндерді жазып жүрген кезі болды. Ол бірақ енді еркін жүрген адам сақтайды алмаған болуы мүмкін композиторлар оны жақсы көрді. Шынында Төлеужан ақын әдебиетке тым ерте келді. Ерте кеткені де рас. Алайда жас ақын жастығына қарамастан әдеби ортаға жатырқамай, аспай, саспай, батыл түрде белсене араласты. Өзіндік үнін, өзіндік сүрлеу соқпағын көрсетуге тырысты. Ол талантты ақын ғана емес, талантты журналист еді. Оның қаламынан туған көркем очерктер мен мақалаларды жұрт қызыға оқыды. Мен өз бақыттадым. Өйткені бірақ адамды көре алмай қалдым, соны арман қылып Мұқағалиды көре алмай қалдым. Өйткені Мұқағалидің кезінде мен болдым. Бірақ оның үстін көргім жоқ. Өйткені онда өзінде ол кісіде тірі мен істі. Сен Несбектерге бата беріп жүрген кезде мен бармын ғой. Енді Несбек екеуміз түйдей құрдасымыз. Төлеген Айбергеновті де көре алмай қалдық. Ол кезде ол кісіде бар. Енді олар алыста болды ғой. Мұндағы дүние мен Төлеужан Исмаиловты көрдім. Төлеужан Исмаилов жаңағы Мұқағалимен өте жақсы қарым қатынаста болған, бір бірін қатты сыйлаған. Ана Мұқағалидің айтты деген сөзі бар. Ай Төлеужан Исмаилов қырқында қайтыс болып кетті, мен де көп ұзамаспын деген сөз бар екен. 41-де қайтыс болды, анау 40 жасында қайтыс болды. Төлеужан ақынның ерекше тағы бір қасиеті әдебиет зерттеуші, сыншылдығы болатын. Әдебиетші, сыншы 60-шы жылдан бері қарай ақын жазушылардың, аудармашылардың еңбектерін оқып, оларға пікір білдірумен айналысқан. Тек қана пікір білдіріп қана қойған жоқ, сауатты талдап, салмақты сын айта білген.
аударма өнеріне аса зор ыждахат, жауапкершілігімен қарап, әр ақынды өзіндік айшық, кестесімен сөйлете білген. Қазақ оқушысына ұлттық сымбат, сынын сақтап, шебер жеткізген. Сондықтан өзіне де, өзгеге де талапшыл болған. Төлеужан ақын Қамал Бұзар 40 жасында қыршынынан қайылды. 1972 жылы Семейдегі ауруханада дүниеден қайтты.